Ақындардың келесі жұбы тағы да жас ақындарға кезек берейік. Ортамызда өкілеп отырған қызымыз бар. Ботагөз деген Ұлытаудың баурайынан шыққан сол кешегі ақын ағаларының ізін қуып, сол үлкен өнерінің сахнасында биік жетістіктерге жетіп жүрген Ботагөз Мұхиден қыздарымызды ортаға шақырайық. Ботагөзбен айтысатын Дидардың бауыры, талдыдан келіп отырған жас дала, ұлан ғасыр Қамиев. Жамағат бермен қарай жақындаңдар. Биылғы жыл қазаққа тойдың жылы, ендеше қуаныңдар, ақырмаңдар. Қазақтың хандығының мерейтойы өткеніңе үңіліп затыңданғар. 70 жыл бұрын жеңіс туын тіккен Берлинді бағындырған батыр жандар. Ассамблея толыпты 20 жасқа барлықты ынтымаққа шақырғандар. Ата заңның тойлауда 20 жылын әр таңын азаттықпен атырғандар. Ассалаумағалейкум баршаңызға, қазақтың өнеріне жақын жандар. Төрт тойдың басын қосқан бұл айтысқа төрт көз түгел келіп отырғандар. Мен келдім биіктерге бойласам деп, сахнада сандуғаштай сайрасам деп. Дидар ағам қатыспады бұл айтысқа, кеткеннен соң көйлегін тойғасан деп. Ағамның ізін басып өзім келдім, ойламаңдар бұл қандай жайбасар деп. Ағайын олай болса қолдап отырмын сахнаңда жайнасам деп. Әулетімнің атынан өзім келдім, Тарланбоздың тұяғын тайбасар деп. Бісміллә деп бастайын сөздің басын, бота менің емес қой, өз құрдасың. Есім шығып кетті ғой, бүгін менің қазылар қызбен жүктап мәз қылғансың. Жасымда бәлиғатқа толып еді, қорқыптың қыз балаға кез болғасын. Аузубиллахи минеш шайтанирражим, шайтанның ебілесі азғырмасын. Нәр алып жастайымнан, жыржауынан ол едім көрерменді ырза қылған. Жылда осы айтысқа келген кезде әрдайым табылушы ек ол жанымнан. Ал бүгін ботағайын ару кепті айт. Үлгі алған зеременен ол жанымнан. Сол жағында айтпайдай ағам отыр, айтысқан жанды мылжа қылған. Айтыстың қос жұлдызы қос жағында осы болды ес шығып тіл жаңылған. Ботағара ақыны бір жағында, ботағара отыр ғой бір жағынан. Қос мықты қос бүйірден қысқан кезде, ялла жағылдырма тіл жағымдан.
ақынды таластырған бұл айтысқа көңілін алаштырған, жаратқан бір Аллаға шүкір деймін, менімен мықтыларды санастырған. Айтпай ағам менімен айтысуға 10 жас үлкен аруды қарастырған. Ей, қазақтың айтысынан айналайын, 15 пен 25-ті жарастырған. Сөзді бастайын, жарқылып жалғыз тәңірді, ұлыстың ұлы күнінде жайнатам тілмен жағымды. Ұлыстың ұлы күнінде сайратам тілмен жағымды. Хандығым алтын қазығым, тарихымдағы тамырлы. Бірлігім болған берекем, ерлігім болған жалынды. Құдайға ғана құл болып, сыйлаған ата заңымды. Мен алаштың баласым, сақтаған намыс арымды. Жеңіске биыл 70 жыл, әкелген нұрлы таңымды. Той құтты болсын деп келдім, құттықтап туыс бауырды. Армысың менің ардақты, ел жұртым қарға тамырлы. Бәйгеге түскен кезімде аяулы ақындарыңнан аяма ала қаныңды. Сендерге беріп жанымды, сүйемін осы бәрінді. Көзімнің қарашығындай әр қазақ маған қадірлі. Алуан ғасыр аман ба, асылдан туған сынығым. Жасыңнан естіп өскенен шын дүлдүлдердің дүбірін. Менімен айтысамын деп сай болып кепті бұл інім. Бойдақ қызға кез болып мәз болып отқан қуыным. Шайтанның азғыруынан сақтай көр дейді сабазым, қарай көр мына қылығын. Не болды сонша сақтанып, қыз көріп әлде бұз өкпеу босап барама бұның. Үндемей ғана отырып, салама үйдей білігін. Не ойлағаны бар екен бұл беттей ғана інінің. Қалқиып алып құлағын, таңқиып алып мұрынның. Иінеді екен сөздерің түймедей ғана құлынна. Апырай бала не дейді? 15-ке бұл да толған ба? 15 жаспенен 25 жарасты деп мәз болған ба? Түрің құрысын сен дағы, жігіт болып қалған ба? Сен менен 10 жас кішісін, сен менен 10 жас кішісін, сондықтан бала сандалма. Әпкеңе көз тап, бұл жерде кетіп жүрмеші арманда. Құшағыңа жалтақтап, назыңды айттың әуелгі. Бір жағында айт екен, өрге сереген өлеңді. Бір жағында мен тұрмын,
атпаспын саған жебемді. Оң мен солыңды танымай, отамау саған не болды? Қос бүйірден қыспаймыз, қос қолыңнан ұстаймыз, жетелеп сендей беренді. Қос қолын соғып қолдайтын, сүйетін елің отыр ғой, беделді емес өнерді. Сондықтан қорықпа балапан, құлашты серме сен енді, бетінен қақпас елміз ғой, болам деп тұрған көренді. Болсаң да ойлап тұрмын, ол арулды бетінен қақпаймыз деп айтатын жауабыңды әйбат қылдың. Бетімнен қақпайтының белгілі ғой, бетімнен сүйемеді ойлап тұрмын. Ботажан әр сөзімді саралайды, өзінше мына маған қарамайды. Сенің жасың кіші деп менікінен енді кеп жүрегімді жаралайды. Ботагөз оған бола уайымдама, махаббат деген жасқа қарамайды. Ботагөз айтқан сөзің балдай мекен, сымбатың атқан өрік таңдай мекен. Талай жыл айтысыңды көріп жүрмін, сенімен айтысқанда оңбайды екен. Қыз бен жігіт айтысын қыздырайып, көрерменде қол соғып қолдай мекен. Мен сені бұрын қалай байқамаған, келбетің сахнада сондай бекем. Шіркін-ай, дәл осындай сұлу қыздар неге біздің сыныпта болмайды екен? Жырыма жиналған ел ұйып қалар, ойына талай сырды түйіп қалар. Қыздарға селт еткізер, сыйлық беріп, наурызда жігіттер биік болар. Айтыстан соң мен де сыйлық берейінші, әйтеуір шарапаты тиіп қалар. Егер де селт еткізер, сыйлық берсем, бетіне жүріп еткізіп сүйіп қалар. домбырам келмей қалғанда, құлағы қалды бос бола,
сен жана маған не деп ең? Ұмытып қалдым жас бала, есіме түсті айтпақшы. Сыныпта сендей қыз жоқ деп сөйлеп едің ғой мастана. Осыған қарап байқаймын, тек аңдығаның қыз екен. Аш қасқыр дайын аш бала, кіп-кішкентай болсаң да. Бәледей болып бұл сенің қыздарың көп ау жас бала. Сыйлық берем деп содан сон, не өнерің бар басқада. Селт еткізер дейсің бе, шөлп еткізер дейсің бе? Кішкентай болып шөжегім не дейді ойбай масқара. Түс көріп әлде отсың ба? Көп қиялға берілме, не дейін сенде қасқаға. Сілкілеп сені өлеңмен, ұйқашар бүгін берем мен. Есіңді жиып ендеше ұйқыңды енді аш бала. Ұлыстың ұлы күнінде сыйлықтан сенде бос қама. Сүйіп қалар деп бетімнен, құлақ түбінен қақсама. Жаңа жыл келіп қалғанда қайдағы жоқты бастама. Махаббат жасқа қарамайды, теппедің жаңа өктем ұл. Қой десе де қоймайтын бұл өзі елім неткен ұл. Мың жерден тырыссаң дағы, ойың жетіп тұрғанмен жасың жетпейді-ау жетпегір. Бала деп жүрсем мен мұны, бәленің көңілі көкте жүр. Кішкентай ғана шақалақ, не керек саған махаббат. Сабағыңды оқы, одан да қыз түгенден етекке қор. Айтып отырған жырымды зәрумін елім қолдауға. Шаталақ соғып отырышы, айтысқа келіп ортаңнан ойып бір орын алғанда. Ініме енді не дейін? Сөзіңде сенің мән бар ма? Інісі едің дидардың, құтылып едім ағаңнан. Сен келіп енді балақай басымды салдың сандауға. Ұқсама саңа айтумағыр, ағасы да бір, бұл да бір. Сен шықтың бенді ойбай-ау, ағаңның жолын жалғауға. Осы әулетке құдай-ау, сөз салатын ағайын. Мендей қыз жоқ бет жалғанда. Маған сөз айту сендерге аталарыңнан жоқ әлде мұра болып қалған ба? Қайда барсам да осылар, бұлардың менде несі бар? Қамиевтардан құдай-ау құтылатын жол бар ма?
айтыстарға келіп тұрам, Ботагөзбен мына мен серік құрам. Егерде маған тисек, домбырамды айтыстарға барғанда беріп тұрам. Мына сөз қылдың, мына менің сабағымды көрсететін адамдай маған үлгі. Сабағымды қайтесің, одандағы риск етіп қойсаңшы тамағымды. Әңгімеңді қызды айтып бастадың ғой, қызың көп деп көңілді жасқадың ғой. Қызымның көп болғаны рас еді, әрине оны айтудан қашпадың ғой. Оларды неменеге айтып отырсың, барлығында сен үшін тастадың ғой. Үй қашар беремін деп ерлесеңіз, жақсы еді, мені солай емлесеңіз. Бірақ та менің ұйқым ашық еді, қайтейін оған көңіл бөлмесеңіз. Балаға үй қашардың керегіне депутат ағаларға бермесеңіз. Сен маған кішкентай деп күлесің ғой, көзіңді үлкендерге тігесің ғой. Маған да талай қыздар жете алмай жүр. Ұлан ғасыр дегенде іресің ғой. Дидар ағам алам деп алмай кетсе, оның өз сүйгені бар білесің ғой. Мен дидар болмасам да інісімін, бұғанда құлағыңды ілесің ғой. Одан да мына маған тиіп алсай, шалаңсыз бақытты өмір сүресің ғой. Ағама қолың жете алмаса да, әйтеуір күнде көріп жүресің ғой. Отырғанда Ботагөз тапқасыма, қонды ма деп ойлап ем бақпасыма. Үмітімді үзесің қайта-қайта, сонда менде мүмкіндік жоқ па сірә. Ботагөз қатты болмай жібісеңші, сенімдімін мендей жан таппасыңа. Ботажан сен түгілі Наурызда жібейді Самарқанның көктасыда. Сенгенді саңқылдап, домбыра қолға аламын. Не деп кеттің сен балақай, көп екен тіпті қалауың. Домбыра беріп тұрам деп, жарқ ете қалдау жанарың. Бәледей болып байқаймын, жақсы білетін ұлсың ау қыздарды тану сабағын. Сабағын айтқан кезінде түйіліп кетті қабағын. Тамағын айтып одан соң ашылдау әбден араның. Аламын мені деймісің, сөздерің қара баланың. Байқашы інім байқашы, шегі болады шаманың. Тамағымнан ескейінде бұзылып жүрер танауың. Қылқиғанан ау мойының үзіліп жүрер қарағым. Ұлан ғасырым қыраным, не дейсің маған қырағым? Сен
жарығыңды күнде көресің, дейді ғой маған селк етпей мақсатың қара мынаның. Ойлап та қойған бұ жағын, кетпеске екен планың. Самарқанның көк тасы жібісе дағы мына күн. Сарыарқаның аруы селт ете қоймас шырағым. Ұлыстың ұлы күнінде онсыздағы ұланым, балалығыңды кешіріп шалалығыңа шыдады. Ботагөз талай тойды тойлап жүрсің, 25-ке келсең де жайлап жүрсің. Құрбыларың баласын ойнатып жүр, сен әлі балалармен ойнап жүрсің. Сарыарқаның ботасы селт етпейді деп айтатұғын сөзіңді сайлап жүрсің. Жібімегеннен қандай пайда таптың, өзіңнің бағыңды өзің байлап жүрсің. 50 жігіт сөз айтса да селт етпейін деп, 50-дің жартысында бойлап жүрсің. Ботамен түскеннен соң жеребесі, ұланның кең болып тұр керегесі. Планым Гитлерский екен ғой деп, басталды ма бұл қыздың ерегесі. Гитлермен салыстырма бұл баланы, белгілі оның қазақпен тең емесі. Жанындағы бұл ұлан нәғіз қазақ, айтыс десек қозатын делебесі. Гитлердің әскерін талқандаған ардагер Қамишалдың немересі. Көрермен залда отырып жайланса екен, қызыл тілім қылышбай қайралса екен. Хандықтың 550 жылдығында біздің қазақ өткенін ойға алса екен. Жас ұрпақ енді көрмей сын соғысты, жандары жұртымыздың жайланса екен. Ассамблея және де ата заңның 20 жылы дүркіреп тойланса екен. Еліміздің көшін алға бастап жүрген елбасымыз қайтадан сайланса екен. Ботагөзде ұланға тиемін деп, мына біздің үйде де той болса екен. Осы айтқанның барлығы орындалып, қой жылы той жылына айналса екен. Жеңістің құлатпаған дара туын, ардагер немересі бала ақының. Сенің айтқан бар сөзін ырас еді, 50-дің жартысына толатын. Күйеуге шығуға қабілетті 50 қыздың қатарында болатын. Бірақ өзі бір тәңір қалап жатса, бір күн айға орамал тағатының. 50 емес бір ғана селт еткізер, теңімді тапсам тегін
жүрегіңді басқара алатұғын ай. Ақындық көрініп тұр таңдайын тал бойыңнан, жыр маржан төгіледі таңдайымнан. Бетіңнен сүймесем де құлыншағым, келші бір иіскейін маңдайыңнан.